Бастықпараттығына өз жұмысын жолғастырады студияда Жансая Қожахмет, қайырлы таң. Ақтөбе облысындағы Қарғалы ауданының орталығында жаңа мектептің құрылысы жүріп жатыр. Бұл үш ауысымда оқытатын бір білім ұясының мәселесін толықтай шешпек. Қазір өңірде осы проблемаға орай кешенді шара қолға алынған. Толығырақ өңірдегі тілшіміз Әнуарбек Мырзатайұлы айтып береді. Қарғалы ауданының орталығында салынып жатқан жаңа мектептің құрылысы қарқынды. Жоба бойынша мұнда 300 бала білім алатын болады. Тиісті стандартқа сай барлық оқу бөлмелері мен асхана, спорт, мәжіліс залдары және өзге де алаңдары болады. Жұмысқа негізінен жергілікті тұрғындар тартқан мердігер компанияға құрылыс сапасы мен мерзіміне сай жүргізу тапсырылған. В данный момент мы производим работы по кирпичной кладке интернета. Қазір кірпіш қалаудан өзге негізгі тректерінде темір-бетонды монтаждау жүріп жатыр. Нысанның құрылысы белгілі мерзімде аяқталатын болады. Оған дейін мектептің айналасы да абаттандырылады. Алаңдар жасыл желек пайда болады. Жоба құны 1 миллиард теңгеден асады. Мектеп жанында 70 оқушыға арналған интернатта бой көтеріп жатыр. Бұл аудан орталығына келіп оқитын балаларға жағдай жасаудан туған қажеттілік. Нысан құрылысы келер жылы толық аяқталып пайдалануға берілмек. Селе у нас закрываются школы. Ауылдарда балалардың аздығынан мектептер жабылып жатыр. Сондықтан көбісі аудан орталығына көшіп келуде. Өзге өңірлерден де келіп жатқандары бар. Ал осы селоның болашағы зор. Адамдар жұмыспен қамтылуда, көгілдір отын, жылу бар. Жаңа білім ұясының бой көтеруі ең алдымен нөмірі бірінші Бадамша орта мектебіндегі үш ауысымды оқыту мәселесін жоймақ. Себебі 150 орындық нысанда бүгінде 400-ден астам оқушы білім алып жатыр. Балаларды үш мезгілде қабылдау соңғы 2 жылдан бері қалыпты үрдіске айналған. Бірақ биылғы қыркүйектен бастап кейбір кабинеттердің тарлығы байқалыпты. Әр кластың оқушылары мектепке өздерінің белгіленген уақытында келеді. Жаңа білім ұясы қажет әрине, сондықтан да ашылғанын асыға күтіп жүрміз. Бүгінде ауданда 13 мектеп жұмыс істейді. Білім саласындағы мәселелерді жою күн тәртібінен түспей келеді, дейді жергілікті әкімдік өкілдері. Үш ауысымда оқыту проблемасын түбегейлі шешуден өзге дарынды оқушыларды спортпен шығармашылыққа баулу тағы бар. Сондықтан да қажетті нысандар салу басты назарда. Спорттық сауықтыру кешені салынып жатыр. Ол 25 метрлік бассейнімен бүгінгі күні құрылыс қарқынды жүріп жатыр. Биыл амандық болса құрылысы аяқталып, халықтың пайдалануына берілетін болады. Онымен қоса өнер мектебі де бүгінгі күні салынуға құжаттары жасалынды. Жобалық сметалық құжаттар келесі жылы бұйырса құрылыс жұмыстары басталады деп сенімдіміз. Қазіргі күні өңірде үш ауысымда оқытатын 12 мектеп бар. Оның екеуіне қатысты мәселе жыл соңына дейін толық шешілмек. Ал тағы 6 білім ұясы бойынша проблема инвесторлар тарту және алдағы 2 жылға қарастырған қаржы көлеміне орай жойылатын болады. Әнуарбек Мырзатайұлы, Болат Молдағалиев, Ақтөбе облысы, Хабар 24. Жол бөлісе алмаған көлік жүргізушісі қарияны аямастан ұрып тастады. Оқиға Қостанай қаласында болған. Темір тұлпар иесі зейнеткердің денесіне ауыр зақым келтіріп, тәртіп сақшыларына хабарлассаң өлтірем деп қорқытқан көрінеді. Енді ол бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Бұл Қостанайдағы гараж кооперативіндегі бақылау камерасынан алынған кадрлар. Зейнеткер Анатолий Шевцов өз туған күнінде гараж алдында күзетшімен әңгімелесіп тұрған. Бұдан кейін кадрде оның көше бойынша көршісі пайда болады. Ол қарияның машинасын айналып өтуге әрекеттенеді. Өз кезегінде Анатолий Шевцов оған жол нұсқауға жәрдемдеседі, бірақ егде кісіге алғыс айтудың орнына темір тұлпар иесі оны жұдырықтың астына алады. Қарияның басына 7 соққы жұмсалады. Мен ұрғанда мұрнымнан қан ағып, тізелеп отырып қалдым. Сол кезде ол полицейлерге хабарлассаң, өлтіремін деп қорқытты. Анатолий Шевцов мұрнынан аққан қанды ұзақ уақыт тоқтата алмаған. Оған медициналық көмек қажет болды. Дәрігерлік тексеру қорытындысы көңілге қонымды емес. Бас сүйек миына қатты зақым келтірілді. Миы шайқалып, мұрны сынған. Алдыңғы екі тісінің бірі ұшып кетті. Ал мынау қатыгездіктің салдары 69 жасқа толған күнінде зейнеткердің бет әлпеті осындай болған. Кінәлі азамат полиция қолына араға 9 күн салып бүгін түсті. Ол Шевцовтан 28 жас кіші, жергілікті кәсіпкер екен. Кінәлі тұлға бұл қылығына өкініп бәрін өз мойнына алды. Бұзақылық бабы бойынша ол қамауға алынады, немесе айыппұлмен жазаланады. Неліктен адамдар соңғы уақытта жиі жөнсіз қатыгездік танытады? Бұл сауалға психологтардың өздері нақты жауап таба алмауда. Мамандар ең әуелі бұны ата-ана мен бала арасындағы қарым-қатынаспен байланыстырады. Жастайынан әке шешесінен зорлық-зомбылық көрген адам есейе келе өзгелерден кек алуға құштар болып келеді.
Вторая причина может быть это фрустрация. Екінші фактор бұл фрустрация. Яғни, өз мақсатына жете алмаған адам өзгелерді кінәлі деп санайды. Оның санасында біреу оған кедергі келтірді деген түсінік қалыптасқан. Мұндай кезде ол бүкіл қатыгездікті өзге адамға жұмсайды. Осылайша кек алады. Тағы үшінші фактор бар. Кейбір адамдар туа бітті қатыгез болып келеді. Бұл тығырықтан шығуда үнемі спортпен шұғылданған дұрыс деген пікірде мамандар. Дегенмен Анатолий Шевцовтың туған туыстары істі сотқа дейін жеткізіп, бұзақыны заң жүзінде жауапқа тартуға мүдделі. Данияр Султанұлы, Сергей Трахтенберг, Қостанай, Хабар 24. Алматылық полицейлер 27 жастағы қала тұрғынынан заңсыз қару жарақ тапты. Бұл туралы қалалық полиция департаментінің баспасөз қызметі хабарлады. Думан ықшам ауданында тұратын күдіктіні ұстау кезінде оның қалтасынан пышақ шыққан. Ал оның жеке көлігін тінту барысында 12-ші калибрлі 2 шулақ мылтық, карабин және 8 ұңғылы бір қару табылған. Сондай-ақ 15 оқ анықталған. Осы қару жарақтардың қылмыстарға қатыстылығы туралы мәлімет сот баллистикалық сараптамадан кейін белгілі болады. Бұл жайт бойынша қылмыстық іс қозғалды. Бұған дейін бопсалау фактісі бойынша сотталған азамат қазір уақытша ұстау изоляторына қамалды. Екі мың жиырмасыншы жылдан бастап Щучинск Көкшетау Петропавл бағытындағы автожол ақылы болуы мүмкін. Бұл жөнінде Көкшетауда өткен қоғамдық тыңдау кезінде Қазавтожол компаниясының өкілдері мәлімдеді. Аталған жол бөлігінде қазір төлемдерді қабылдау жүйесі іске қосылып, сынақтан өткізіліп жатыр. Жолда 5 бірдей бақылау қақпасы орнатылған, бірақ төлем алынып жатқан жоқ дейді мамандар. Көліктердің жүрісі ашық жүйе бойынша бақыланбақ, яғни жол бойына шлагбаумдар мен терминалдар орнатылмайды. Ал төлем жасаудың бірнеше тәсілі қарастырылады. Ол автокөліктің мемлекеттік нөмірі арқылы немесе арнайы хабарламаның көмегімен жүзеге асырылады. Тест режим бары ол біткенденге біз өз жұмысымызды біз қарасты министрлікке береміз. О министрлік арғарай барып, жәнеге тарифті берілейді, қандай көлік қанша төлейді, қандай кластарға бөлінеді. Қазіргі таңда Қазақстанда 4 ақылы жол бар. Нұрсұлтан Щучинск, Нұрсұлтан Теміртау, Алматы Қапшағай, Алматы Қорғас. Олардың барлығында жәнеге ашық жүйе жоқ. Олардың барлығы жәнеге төлем қабылдау пункттері арқылы жүзеге асып жатыр. Бұл бірінші Қазақстанда пилоттық режимде енгізіледі. Қарағандылық полиция департаментінің арнайы жасақ қызметкерлері әлеуметтік жағдайы төмен отбасыларына жұмыстан бос уақытта көмек көрсетуді дәстүрге айналдырған. Жасақтың қызметкерлері үйдің шатырларын жөндеп, сарайларды қалпына келтіріп, аз қамтылған отбасыларға өз қаражаттарына азық-түлікті алып береді. Айта кету керек, қызметкерлер көмекке мұқтаж адамдардың тізімдерін әлеуметтік желілерден алғандарын мәлімдеді. Олар алдағы уақыттарда да әлеуметтік жағдайы төмен отбасыларға қол ұшын беру акцияларын жалғастыруды көздеп отыр. Ал павлодарлық студенттер сыбайлас жемқорлықтан тыс ортада білім алады. Жуырда Сұлтан Махмұт Торайғыров атындағы мемлекеттік университеттің қабырғасында жаңа фронт-офис құрылып жұмысын бастады. Студенттер өздеріне керекті құжат түрлерін электронды тәсілмен бір терезе қағидаты бойынша алатын болды. Жаңа үлгідегі жұмыс кеңсесі өскелең ұрпақты ашықтыққа тәрбиелеп, кейбір бюрократиялық кедергілерден қорғайды. Сонымен қатар құқықтық мәдениетті қалыптастырады дегенде сенім бар. Мәскеудегі Современник театрының сахнасында Фариза спектаклінің тұсаукесері өтті. Бұл қойылымды драматург Роза Мұқанованың пьесасы бойынша қазақстандық жас режиссер Фархат Молдағали қойған. Тұңғыш рет бұл спектакль Алматыдағы Мұхтар Әуезов атындағы театрдың сахнасында қойылған. Ресейдегі қойылым бүкіл ресейлік театр марафонының бағдарламасына кіріп, Қазақстанның ресейдегі күндері аясында көрсетілді. Авторлары Фариза қойылымын мистикалық драма жанрына жатқызып отыр. Ақынның өлеңдері сценарийге шебер өрілген. Алайда бұл әдеби кеште өмір баянда емес. Бұл бас кейіпкердің ішкі дүниесі мен жан сезімін сахнада бейнелеу.
Фариза Оңғарсынова, она не только поэтесса. Фариза Оңғарсынова ақын болумен қатар Қазақстанның мәдени астанасы Алматыға оқуға келген көптеген қазақ қыздарының қамқоршысы болған. Оларды ілгері жетелейтін. Фариза Оңғарсынованы өз шабыты санайтын ізбасарлары көп. Замандастар тарапына марапатқа бөлену мен қызғаныш, достық пен бақталастық, үлкен табыс пен жалғыздық. Ақынның осының арасында таңдау жасауға мүмкіндігі жоқ. Шығармашылық жолында шабытпен қатар ауыр жүкті де арқалауға мәжбір. Бұл тағдырдың жазғаны. Ежелгі грек трагедияларындағыдай ақынның парызы өзгерген жоқ. Жан қиналсын жоғары өнерге айналдыру. Фариза шығармашылығы, фариза тағдыры, фаризадағы жұмбақ. Біз осыны іздедік. Фаризаның арпалысы. Барлық адамдарға тән ғой, арпалысы өту дүниеде. Қоғамға, қоғам бірде түсінеді, бірде түсінбейді. Жаңағы атақ, даңқ бәрі бар бола тұра, адам өзін жалғыз сезінетін сәттер болады. Фариза Оңғарсынова шығармашылығының негізгі тақырыптары мәңгі өшпейтін классика. Махаббат пен өшпенділік, ерлік пен үрей, адам жанындағы бүкіл сезімдердің шиеленсуі. Спектакль қазақ тілінде қойылып, көрермендер үшін ілеспе аударма жасалды. Алайда поэзия тілі бүкіл жұртқа аудармасызда түсінікті болған. Я давно не видел такого накала страстей. Актерлердің осылай жанын салып ойнаған көптен бері көрмеппін. Әрине, ең алдымен бас кейіпкерді сомдаған актриса көзге түсті. Тіл білмесем де, спектакльді жаным ашып көрдім. Смотритесь на одном дыхании, это правда. Я не ожидал, что я буду смотреть. Қойылымды бірден мен көресің. Поэзияға негізделген спектакльді көріп, уақытты ұмытып қаламын деп ойламап едім. Бұл керемет. Отаннан алшақ тұратын қазақ көрермендер үшін Ресейдегі ең үздік театрларының бірі ретінде туған тілінде спектакльді көрудің не екенін жақсы түсінемін. Өте күшті әсер алды деп ойлаймын. Современниктен кейін қараша айының ортасында спектакль Нұрсұлтан қаласы жастар театрының сахнасында көрермендер назарына ұсынылады. Аслан Иса, Дана Нұржан, Александр Любителев, Ресей, Хабар 24. Қазақстандық суретшінің туындысы Біріккен Корольдікте үздік атанды. Зеландан ультра-арт инсталляциялар көрме байқауында жерлесіміз Урия Джуруиктің өнері жоғары бағаланып, ол бас жүлдені еленді. Жеңімпаз бен біздің лондондық тілшіміз Ғалымжан Қараманұлы жеке кездесіп құттықтады. 31 қазанда Ұлыбритания Еуроодақ құрамынан шығуы тиісті, бірақ бірқатар себептермен кезекті рет Brexit кейінге шегерілді. Мұндайға еттері үйренген британиялықтардың алаңдап жүргендері шамалы, керісінше Хэллоуин костюмдерін киіп, көрмелерде қыдырып жүр. Лондондағы арт инсталляция халықты ерекше экспонаттармен таң қалдырды. Олардың құны да көпшілікті таңдай қақтырды. Мәселен, қосымша арқылы жан бітіруге болатын мына сурет теңгеге шаққанда 6 миллион тұрады. Рия Джурик өз жұмыстарын әзірге саудалап көрмеген. Сыншылардың мақтауына ие болды. Урияның бұл жұмысы маған ерекше әсер етті. Ол басқаларға мүлдем ұқсамайды. Кеңістікті, түстерді, текстураны өте сәтті пайдаланған. Урияның инсталляциясы жүннен жасалған және тамыр мен жүйке талшықтарын еске салады. Осылайша автор көрерменнің назарын адамзаттың бүгінгі көкейкесті мәселелеріне аудартқысы келді. Халық технологиялық және экономикалық прогресс көшіне ілесемін деп, табиғатпен және бүкіл әлеммен байланысын жоғалтып жатыр, дейді суретші. Одновременно. Бір мезгілде біз тек табиғаттан ғана емес, бір-бірімізден де алшақтап барамыз. Яғни бұл технологиялар бізді біріктіріп қана қоймайды, сонымен бірге ажыратады. Адамдар әлеуметтік желілердегі әдемі фотосуреттерінің артына тығылып, өздерінің жалғызсырап қалғандарын сезбей де қалғандай. The London Ultra көрме конкурсының ұйымдастырушылары әлемнің жүздеген елінен келген қатысушылардың арасынан қазақстандық суретшінің еңбегін ең үздік деп бағалап, бас жүлде және 1000 стерлинг фунтын табыс етті. Үрия өз жұмыстарында көшпенділердің ежелгі материалы жүнді пайдалану арқылы Қазақстанның атын беделді халықаралық көрмелерде паш етуді жалғастыра бермек. Ғалымжан Қараманұлы, Ұлыбритания, Лондон, арнайы Хабар 24 үшін. Әзірге айтарымыз осы. Демалыс күндеріңіз сәтті өтсін, ал біз 11:00-де қайта қауышамыз.